Үлкеннен ұлаға кішіден ізет. Осындай атаумен Байзақ ауданы Ғазиз Байтасов атындағы мектепте аға буын өкілдері мен оқушылардың кездесуі болып өтті. Халқымыздың жас үлкенді құрмет тұтуы, кішіге қамқорлық көрсетуі елбасының рухани жаңғыруында айтылған ұлттық кодты сақтаудың бір үлгісі. Басқосуда жас ұрпаққа үлгі болып жүрген азаматтар өмірлік тәжірибелерімен бөлісіп, президент мақаласының басым бағыттарына тоқталды. Бүгінде облысымыздың түкпір-түкпірінде елбасы мақаласына арналған іс-шаралар көптеп өтуде. Ал бүгінгі салтанатты кездесудің мәні де мазмұны да ерек. Халық қаһарманы атындағы мектеп оқушылары салтанатты кездесуді екі бөлімге бөлген. Алдымен рухани жаңғыруды айтар ойын жік-жігімен ұғынықты жеткізді. Ондағы міндеттерге үш тілде тоқталып, жаңғыру жолына дайын екендіктерін көрсетті. Жыр шумақтарын оқып, әннен шашу шашты. Көп ұлтты мемлекетіміздің татулық мекені екендігін паш етті. Мықты деген теледидарлардан да көріп отсаңдар, кейбір журналистердің қайтып кетіп жатыр. Бастауыш пен баяндауышты ауыстырып жібереді, немесе басқаша жаңаша айтам деп кейбір қазақтың түп сөзін төркінін жоғалтып алып жататындар да байқап қалды. Сондықтан журналист бастаған кезде бірінші сол тіл тазалығына, көркемдігіне, теңеуіне осыларға басты назар аударып өздерін. Жас кезде берген тәрбие ол жаңа таста жазған жазумен бірдей дейді ғой. Сондықтан жаңадан бастап жатқан кезде осыдан бастау керек. Рухани жаңғырудың бір бағыты білімнің салтанат құруы. Демек, қазірден заман талабына, ағымына сай жаңа ілімді игеріп, жаңа мамандықты меңгеруге әрбір жас дайын болуы қажет. Мектеп ұжымы осы міндетті ескере отырып, оқушыларын мамандыққа баулуды қазірден ақ қолға алған. Биылғы оқу жылынан жас тілші үйірмесі жұмысын бастапты. Мұнда оқушылар журналистиканың қыр-сырына қанығады. Қазірден осы салаға қызығушылық танытып жүрген жеткіншектер кездесуде өз сауалдарын қойып, қонақтардың еңбек жолымен етене танысты. Білім ұясында дарынды жастар көп. Олардың талабын ары қарай шыңдау үшін бүгін Жас Дидар телеклубы мен Жас Толқын радиосының тұсаукесері болды. Енді жас тілшілер үйірмеде алған білімін осы клубтарда іске асырады. Бастамаға оқушылар дән риза, өйткені болашақ мамандықтар мектеп қабырғасында жүріп ақ меңгере алады. Бүгінгі іс-шарадан алған әсерім өте керемет. Осы кітапты менің елім кітабына алғаныма өте қуаныштымын. Келелі кездесу соңында мектеп ұжымына 77 TV телеарнасының атынан алғыс хат пен халық қаһарманы Ғазиз Байтасовтың ерлігі туралы түсірілген арнаның төл туындысы табыс етілді. Айша Жақсыберген, Аят Асқарұлы, Шыңғысхан Кеңесхан, 77 News.